Жылдамдықты шамадан тыс асыру бір адамның өмірін қиды. Түнде Әуез ауданында болған жол апатынан екі адам жарақат алып, тағы бірі көз жұмды. Қайғылы оқиға Рысқұлов пен Крылов көшелерінің қиылысында болған. Шығысқа бағытталған Митсубиши автокөлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмай, жаяу жүргіншіге арналған жерасты өткелінің жақтауына жаншылыпты. Соққының қатты болған сондай жапон көлігі екіге бөлініп кеткен. Алдыңғы бөлігі ұрылған жерде қалып, екінші жартысы 40 метрдей жерге ұшып кетіпті. Куәгерлер Митсубишидің қатты келе жатты. Ішінде үш адам болған дейді. Сол жақ бүйірінен болған соққыдан 30 жастағы жүргізуші оқиға орнында тілге келместен жан тәсілім етті. Оқиға орнына келген жедел жәрдем қызметі екі жолаушының да жағдайы ауыр дейді. Дәрігерлер оларды дереу аурухананың жансақтау бөліміне жеткізді. Апат орнына өрт сөндірушілерді де шақыртуға тура келді. Өйткені екіге бөлінген көліктің қозғалтқышы жана бастапты. Мамандар алаумен көп арпалыспай, демде ауыздықтады. Абырой болғанда түнгі сағат 2-де Рысқұлов бойында қозғалыс аз болған. Қатарлас келе жатқан көліктер тоқтап үлгеріпті. Мы вышли, машина горит. Хлопок услышали? Удар сначала был, а потом удар вышли, был. Уже горит. Где-то здесь живете? А вот, да, вот а сколько человек было в машине? Трое. Әзірге апатқа не себеп болғандығы белгісіз. Мамандар соққының жойқын болғанына қарап, жүргізуші жылдамдықты шамадан тыс асырған деп болжам жасап отыр. Ал жарақат алған екі адамның өмірімен дәрігерлер күресуде. Ну это походу он ехал или занесло его или что? Снег еще шел. Наверное, топил хорошо. Қазір мән-жайды жол сақшылары анықтауда. Екіге бөлінген темір тұлпар айып тұрағына жеткізіліп, іс қозғалды. Жол апатының сызбасы жасалып, тексеру жұмыстары жүргізілуде. Мына жол апаты да жылдамдықтың кесірінен орын алған. Жауынға қарамай ызғытқан жүргізуші апатқа ұшырапты. Ратушнова көшесі мен солтүстікке бағытталған Toyota темір тұлпары оқыс бұрылысты есепке алмаса керек. Үлкен жылдамдықта келіп, Ернеутастан секірген көлігі жиекте өсіп тұрған ағаш құрылыпты. Онымен тоқтамай арының электр тұстамасына соғылып барып басқан. Один был. Он, короче, вот так лежал. Мы когда подошли, двери все закрыто, короче. Давай, ногой не получать. Камнем разбили с этой стороны. Не можем, вот так вот лежит на сушке, получается, на той, на пассажирской. Гүрсілдеген дауысты естіп, жақын маңдағы тұрғындар сыртқа шығыпты. Айтуларынша соғылған көлікті көріп, дереу жанына бардық. Жүргізуші ес-түссіз талып қалыпты. Терезесін шағып, сыртқа алып шыққаннан кейін жедел жәрдем қызметіне хабар бердік. Дәрігерлер оны аурухананың жансақтау бөліміне әкетті дейді. Я думал, еще кто-то сидел. Получается, он ударился, и он в ту сторону его откинуло, от удара он остановился, потому что он, получается, вот так лежал. Вот он, ноги так у него. Да, ноги где водительская. Тело так получилось. Жүргізуші көлікте жалғыз болыпты. Қауіпсіздік белдігін тақпаған жүргізуші көліктің ішінде ұзыннан жатты. Көлік бір емес үш рет ұрылып, сол кезде басын ұрып алған болар дейді көргендер. Апаттың жай жапсарын жол сақшылары анықтау үстінде дәрігерлер жүргізушінің жағдайы ауыр деп отыр. Ал жол сақшылары келгенше апатқа ұшыраған темір тұлпардың мемлекеттік нөмірі мен құжаттарын жүргізушінің туыстары шешіп алып кеткен екен. Қазір оның кімге тиесілі екендігі және рөлде болған жігіттің аты жөні анықталуда. Қаламызда құмарханалар мен күрес үдей түскенімен ойынхана қожайындарда түрлі айлаларға баруда. Құмар ойын арқылы қалталылардың құмарын қандырып келген кәсіпкер құрықталды. Заңсыз нүкте Қазақфильм ықшамауданда коттедждердің бірінде жасақталыпты. Чтобы да ваши точно показания установить, когда вы получали, нет, по всем этим деньгам мы сейчас будем проводить экспертизы. Тінту кезінде казинодан бір покер үстелі анықталды. Сондай-ақ кассадан 77 мың теңге мен 700 ақш доллары табылды. Қазір клиенттерден түскен ақша қылмыстық іске айғақ ретінде тігілді. Ал ойынхана жабдықтары арнайы қоймаға жөнелтілді. 51500 теңге у кого было? Да. Сумки ваши, да, было? Да. Вытащите, пожалуйста. Қаржы полициясы айыппұл арқылы құмарханы есігіне қара қылып салу мүмкін емес. Заңсыздықтарға барғандар сотталуы тиіс. Бұл өзгелерге сабақ болады деп отыр мамандар. Айта кетерлігі дәл осы Қазақфильм ықшамауданында осымен екінші рет баспанадан орналасқан ойынхана әшкере болып отыр.
Туыстары Құралай Нұралы қызына іздеу салады. 1993 жылы дүниеге келген бойжеткен 12 сәуір күні түскі сағат 12-лер шамасында Боралда елді мекенінен белгісіз бағытқа шығып кетіп қайта оралмаған. Орта бойлы, үйінен шыққанда үстіне қара күртке қызғылт сары түсті кеудеше мен джинсы киіп кеткен. Егер Құралай Нұрлан қызын көрген немесе ол жайлы қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төмендегі телефондарға хабарласуларын сұраймыз. Әуез оданның ішкі істер басқармасы Прейда Марина Юрьевнаға іздеу салады. 19 жастағы бойжеткен Алматы қаласы Ақсай 3 ықшамауданының тұрғыны. Наурыздың 16-сы күні үйінен шығып кетіп, әлі күнге дейін келмеген. Егер Марина Прейданы көрген немесе қайда екенін білетіндер болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуларына болады. Туған туыстары Моминов Руслан Анваревичке іздеу салады. 1976 жылы туылған Руслан 2007 жылдың 7 мамырында үйінен белгісіз бағытқа шығып, бүгінге дейін оралмапты. Бойы 180 сантиметр. Сол жақ иығында сары шаянмен қалқан, ал оң жақ иығында өрмекші бейнеленген суреті бар. Егер Руслан Моминовты көрген немесе білетіндер болса, экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуларын сұраймыз.